Михраб кейзет Ислам ақпараттық ағарту порталы ұсынады. Бисмиллахир рахманир рахим. Алхамдулилляхи раббил аламийн. Вала ақибату лил муттақин. Валағдуна илля ала ẓолимин. Аллахумма салли аля сайидина Мухаммед ва алихи асхабихи йажмиъна маба. Ассаляму алейкум ва рахматуллахи Құрметті жамағат, құрметті мұсылман бауырлар, біз өткенде ә, ақылға тоқталған болатынбыз. Ә, бұл да бір білудің бір құралы деп көрсетті ғалымдарымыз ә, соны біз ақыл мен үкім қылуды үшке бөлдік ужуб ә, мұстахил жайиз деп сол ужубтың өзін екіге бөлдік дарури ә, назари деп бөлген болатынбыз яғни yani, дарури дәлелді қажет етпейді назари дәлелді қажет ететін мысал ә, міндетті қабылдауға міндетті болған нәрсе мысалы мен айтсам мен әкем батталдан кейін дүниеге келдім десем бұны қабылдауға міндеттісің өйткені бала әкеден кейін кіледі бірақ бұл дәлелді қажет етпейді екінші нәрсе бар мысалы мен айтсам алла тағала жалғыз немесе алла тағала ешнәрсеге ұқсамайды десем бұл да міндетті солай қабылдау керексің бірақ бұл дәлелді қажет етеді көрдіңізе осы нәрсеге біз ә, дарури деп тоқталып өткен болатынбыз назари деп енді бүгін мәтіннің жалғасында имам насафи рахимаулла яғни нәжумуддин ә насафи айтады уенді илхам деген нәрсе бар илһам деген нәрсені былай деп айтсақ болады біз аян біреу айтады ғой маған түсімді аян берді біреу белгі берді деген секілді бұл бүйтеді әл илхаму бұл жоғарыда айтқан үш білу құралына жатпайды дейді жатпайды бихатш яғни илхаммен бір нәрсені дұрыс бұрыстығын бекіту мүмкін емес сондықтан не бұл ә, білудің құралына жатпайды Айында әхлі хақ деген әхлу сүнна уәл жамағада ә, білудің құралына жатпайды түсіндіңіздер ма мысалы маған түс көрдім түсімде мен атамды көрдім ә, атам маған келіп айтты дейтін болса бұл үкім болмайды Сонтан илһамды ғалымдарымыз білудің құралына жатпыз баған. әхлу сүннет уәл жамағатта білудің құралы қанша қандай хауас сезім мүшесі хабар және ақыл осыны естен шығармау керек енді ә, кім бірақ мынау жаңағы ә, шииттік ә, ағымда ә, бәрінде бірдей емес мынау исмалияда ә, не дейді бұл Илхамды дәлел ретінде алады олар бірақ бізде бұл әхлу сүнна уал жамағада илхам дәлелге жатпайды яғни бұл білудің бір құралы бола алмайды түсіндіңіздер ма маған бір сондай бір не келіп тұр ай осы қате ау деймін деп ондай нәрсемен бізде бір нәрсенің дұрыс бұрыстығы ә, жаңағын не істемейді ә, анықталмайды ол анықталу үшін жаңағы үш құрал болу керек түсіндіңіздер ма мысалы енді мысал алып қарайтын болса алдымызға бір ә, табақ келді сосын жаңа бауырымыз тұрды айтты мен осымен бір нәрсе сезіп тұрмын мынау халал емес ау дейді. енді сол бауырымыздың сол тұжырымымен мына тамақтың қалал халал еместігін ажыратуға бола ма бұл құралға жат өйткені ол құралға жатпайды дейді біз оны не істейміз ол жаңағы үш нәрсенің бірімен анықтаймыз анықтаймыз да бұл қайдан келді қай асхананікі ол асхана жаңа халал стандарттан өткен ба өтпеген емес пе ол белгілі осы үш құралдың бірімен анықтай болмаса жаңағыдай телефон бар сразу звондаймыз да, сіздерден осылай бізге бірне келіп тұр т ол ма иә осындай осындай көрдің осындай нәрселерді айтады түсіндіңіздер ма сондықтан илхам ол бір құралға жатпайды енді жаңа тақырыпты бастайды жалпы имам нәсафи рахимаулла сосын мына сунна ғалымдары біріншіден адамның ақылының мөлшерін ақыл не істей алады не істей алмайды түсіндіңіздер ма сосын жаңа қандай білу құралдары бар барлығын сіздерге қысқаша түсіндірді енді бидейді бұны жақсы түсіну керек әлем мына бүкіл бөлшектермен мұхтасн жаратылған әл ғалам деген кезде ғалымдарымыз айтды әй мәс алладан әлем не деген кезде біз айтамыз алладан басқаның бәрі әлем болып есептеледі түсінір ма ол рух болсын ол иман болсын оның барлығы әлем яғни yani әлем бүкіл частица дейміз ғой жаңа бөлшектерімен жаратылған бұл солай қабылданады болды қадим жаратылмаған біреу ол алла ғана түсініңіздер ма қалған нәрсе жаратылған жаратылған нәрсенің бастауы бар оны бастап тұрған зат бар болды осылай қабылдалу керек түсіндіңіздер ма енді бұл жерде жаңағыдай сондықтан алла әлем деген не деген кезде мысалы алла әлемдерді жаратты әлем дегеніміз не десек алладан басқаның бәрі әлем алладан басқаның жаратыл жаратылу пайда болған жаратылуы болған пай баста бастал басталуы бар не нәрсені алып қара бәрі жаратылған бұл әхлу сүннет уәл жамағаттардың ақидасы түсіндер ма сондықтан шай айтамызи мин шай дейді алла тағала бұл әлемді жоқтан бар қылды дейміз ал бірақ бұған философтар келісе салмаған. сондықтан мына кейбір жаңағы философтық теорияға ергендер бар ол қай нау әлем қадим деген әлем бір нәрседен пайда болып тұр сол пайда болып тұрған нәрсе қадим деп айтқан өйткені мұтлақ бүтіндей жоқ нәрседен ештеңе пайда болмайды деген тұжырымға келген ал біздегі біздер, біздер мұсылмандар оның ішінде сүннатуал жамағат біз не дейміз алла тағала ә... бұл әлемді жоқтан бар қылды Еш нәрсе жоқ еді алла бар қылды ал енді бұны философтар айтады мүмкін емес ана жақта бір нәрсе бар содан шығып тұр дейді да әлем осындай теорияға ілескен де кейбір нәрсе ғалымдар болған әл әлем бүкіл денесімен яғни бөлшектерімен не ал бұл дүниеде бір нәрсені айтшы ол жаратылған жаратылған нәрсе міндетті түрде жаратушысы бар көрдіңіз сондықтан ол бізде алла субхана тағала жоқтан бар қылған бәрін жоқтан бар қылған ал біздер не дейміз алла тағала бәрін жоқтан бар қылған десек бұны философтар не дейді жоқ бұл жерде бір нәрсе бар сол нәрседен алла бұл әлемді жаратып тұр деген секілді теорияға келген бірақ ол біздің сеніміміз емес ондай сенімге барғандарды ғалымдарымыз жаңағы істеген айыптаған енді былай дейді мұхтас жаратылған адам яғни жоқтан бар болған жоқ еді бар қылды осыны жаңағы жаратылған деп айтады. алла тағала сендерді сендердің істеріңді жаратушы дейді біздің әрбір ісіміздің жаратушысы алла қолымыздың қимылдауы көзіміздің көруі құлағымыздың естуі бұның барлығы алланың жаратуымен Әу, әлғибат, пенденің әрекет етуімен мысалы мысалы алла тағала маған көру сипатын берді мен көрдім Қарамды көргенім үшін мен күнә жақсылықты көрген үшін мен сауап аламын бірақ сен айта алмайсың менің сол көру сипатын жаратқан зат сондықтан ол кінәлі деп жоқ олай емесяғни яғни ол деген сөз жоқтан жаратылған деген сөздің мағынасын түсініп алыңыздар жаратылған деген сөздің мағынасы жоқ пайда болды дегенді білдіреді бір уақытта жоқ едік пайда болды яғни оның басы бар деген сөз мына нәрсе не десек айтады жаратылған демек бұл жоқ еді пайда болды деген ұғымды лису, лил хайсу захабу ваддиха, Енді философтар дейді бұның тескерісін жасады ол жаңа мен қайталап өткен айтып өткен нәрсе не деді олар бұл әлемнің пайда болып тұрған бір нәрсе бар деді ол жоқтан бүтіндей пайда болу мүмкін емес деді бірақ ғалымдар айтты бұл әлем жаратылған бұл әлемді жаратып тұрған зат бар деді және ол бұл әлемді жаратқан зат бұл әлемнен болу мүмкін емес деді осы кезде философтар айтты бұл әлемді жаратқан а, жаратылған дейік деді не үшін бұл әлемді жаратушы затты алла деуіміз керек деді мүмкін басқа нәрсе шығар жақсы мұсылмандар сендер айтқандай әлем жоқ еді алла жара, ә, пайда болды жарайды жаратылған болсын жоқтан пайда болған болсын не үшін біз бұны жаратқан затты алла деуіміз керек деді ал енді сұрақ сіздерге не үшін? әлем жаратылған дұрыс па жаратушысы кім үшісі. алла а философ келіп айтады не үшін мүмкін басқа біреу шығарқ енді алла деген сөз ол термин болып тұр ғой басқа терминге ауыстырғысы келіп тұр ма сонда вот міне сұрақ қойыптын да сіздерге сондықтан ислам ғалымдары айтты тыңдап бұл әлемді жаратқан затты алла дейсің ба демейсің ба деді бұл әлемді жаратқан зат мынадай сипаттармен сипатталу керек деді түсіндіңіз ба бұл әлемді жаратқан затты алла дейсің ба демейсің бе? бұл әлемді жаратқан зат не болу керек жаратылмаған болу керек құдіретті болу керек естуші білуші алланың сипаттарын айтып міне осы сипаттармен сипатталған затты біз алла деп айтамыз деді біліп алу керек дініміздің дініміздің негізгі сен бұны біліп алыңыз сондықтан енді бұл әлем, Из хуа ва Әлем екі нәрседен тұрады ағиян көз көріп тұрған физика ағырат, бұны енді жаңағы кездейсе елес акциденция дейміз яғни мысалы мен ағиямын яғни физика жисім енді арат бар арат деген мысалы менің жымиюым қуануым ол өздігінен тұрмайды мысалы мен болмасам қазір мен дәрістен кейін шығып кетейін мына жерге күлкімді қалдырып кетемін десем бола ма мен жоқ күлкі жоқ жақсы мен қазір шығып кетемін орныма нені қалдырып кетемін дедім қуанышымды қалдырып кетемін немесе ашуымды қалдырып кетемін а ә, ол жисін болмаса арат қалай бйыад қалай қалай пайда болады жоқ көрдіңіздер ма осы нәрсені түсіндіріп жатыр мысалы түс мен қазір мына кафелін қа, аламын да түсін қалдырып кетемін дедім да ә, ол кафель түс қайдан тұрады ол түсіндіңіздер ма сондықтан түс ә, әртүрлі түс иіс ен қазірн тамақты аламын иісін қалдырып кетемін деген сияқты әңгіме ғой жаңағыдай көрдіңіз а сондықтан бұл әлем екі нәрседен тұрады көз көріп тұрған нәрсе яғни ақиян өздігінен тұрушы яғни денені айтады сосын уал ағрат өздігінен тұрмайдыбасқа біреумен тұратын нәрсе мысалы мына қабырғаны ақ дейтін болсақ қабырға болмаса ақ тұра ма осыны ағырады деп айтады енді ол кішкене сіздерге қиын болуы ә, егер ол өздігінен тұрса оны дене дейміз өздігінен тұрмаса ол ғарат болып айтылады оны енді ғылыми тілде айтады акциденция дейді яғни yani, кездейсоқ елес мысалы сен үнемі күліп тұрмайсың ғой ол бірде бар бірде жоқ нәрсе осыны деп айтады мысалы мына қазіргі қабырға ақ болып тұр көк болады қарамен боясам қара болады ал бірақ ар жағында ана қабырға тұрмаса оның ана тұрды тұрғыза алмайсың мен үй салып жатырмын сен фундаментін құя бер мен қабырғаларын ақтай берейін деп айтпайсың ғой жататын бөлмені залды қандай түспен бояйын не дейсің сен ол сен істеймін деп тұрған нәрсе ғарат нәрсе ғарат ол өздігінен оны қалай істейсің сен бірінші дуал тұру керек штука штукатура олу содан кейін барып ливкасын жазып содан кейін барып сен тұрғызасың түрді кіргізесің оған дейін енбейді ол. мына біз көз көріп тұрған нәрсенің бәрі ағиян яғни физика сондықтан физиканы кейін метафизиканы деген ғой метафизика деген негізі мәуара табиға деген сөз ол жаңа аристотл сақрат афлатондар ол физика мына көз көріп тұрған нәрсе енді осы көз көріп тұрған көз көрмейтін бұл әлемнің артында не бар деген теорияға келген оны метафизика деген олар яғни мәуара табиға деген бірақ алла мен жоғарыда айттым ғой алла тағала оларға иманның нұрын бермегендіктен ол ар жағында ол иману бла бей, бұл әлемді жаратқан алла деген теорияға жете алмай қалған ал бірақ біз біліп отырмыз неге алла бізге иманның байлығын берді міне сол нығмет қазір осы отырған біреунің жүрегінен бүйтіп алла иманды алып қалса кәпір болып қаласың өйткені сенде ешқандай ғылыми потенциал жоқ қо. сен мына нәрсені зерттей алмайсың мүмкін жаңағы біры ә, академик бір фи, ә, фи, ә, философ болсаң мүмкін бірдеңені бүйтіп іздеп іздеп кеп жаңағы физика физиканың артында метафизика келіп аристотель сақраттар тірелген сияқты бір теорияға келіп тірелетін шығарсың соңында соңында, соңында тіреліп кеп әртүрлі тұжырым айтқан адамдар ықтимал әлемнің осындай болуы ықтимал әлемнің пайда болуы осындайдан деген секілді теорияға келп тірелген олар бірақ ар жағында анау бір кішкене бүйтіп иман жетіспегендіктен құдай деген сөзді айта алмаған болды ал біз ше біз ешкім бізде әлі ғылыми нәрсе жоқ қой көрдің сондықтан а біз неге біз алланы мойындап отырмыз алла бүйтті иман бере салды бітті сондықтан сіздер айтасызда алла бар дейді ойбай қорқу керекпіз дейсіз е күнә істеме астафрила ертең сұрақ сұра аласың ей қайдан біліп жатрсың оның бәрін мына жүректегі иман арқылы ғана болды ешқашан ойламай мен ақылдымын деп жоқ алла берді болды алла қазір соны алып қалсыншы деп қаласың да не мынау дейсің ей айналайын мешіт ауы не істейді онда е құдайға құлшылық етуге келдік қой құлшылық деген не дейсің білмейсің ба не жоқ дейді е бізді жаратқан құдай ал оны кім айтты дейді е құранда бар ғой дейді көрдіңіз ба а құранды кім әкелді дейді ей олар құранды ешкім әкелмеді алла тағала пайғамбар а оны кім көрді дейді сондықтан ол біз кейде анау дінге сенбейтін адамдарды көрген кезде ойлаймыз мына адамда ақыл жоқ па ба, деп бар ақыл бірақ оның сол ақылы құдайды тануға жетпейді егер ақыл құдайды тануға жеткенде пайғамбар түсу шарт емес еді сол ақыл жете алмайтын болғандан кейін алла біздің арамыздан пайғамбар шығарып тұрмыз сол пайғамбарға кітап түсіріп тұр емес міне сондықтан біз не дейміз раббана е э, раббым сен бізді хидаятқа әкелгеннен кейін сол хидаятты біздің жүрегімізден алып қоймаш алып қойса бар ғой ешкім емессің міне сондықтан біз құдайға жасаған құлшылығымызды міндеттей алмаймыз айтшы сен иә раббым мен сен үшін намаз оқыдым деп айтшы я раббым мен сен үшін ораза ұстадым айтшы алла тағала айтады ғой сол оразаны ұстауды сол намаз оқуды саған мен бердім ғой дейді да ә, қалтамнан он мың теңге шығарып бауырыма бердім бауырым алды сосын айтса да ұстаз мен сізге бір бес мың теңге берейінш деп жаңағы бес мыңын берді сөйтіп бұл бауырымыз тұрып айтсы ей құрметті жамағат көрдіңдер ма мен ұстазға бес мың теңге бердім десе сендер не дейсіңдер е айналайын бауырым сол бес мыңды саған берген ұстаз емес пе міне солай нәрсе сондықтан біз аллаға сондықтан адамдар айтады ғой мысалы ислам хақ па иә хақ ал онда неге мұсылмандар азап шегіп жатыр дейді да әлемнің әр қуысында алла міндетті емес не үшін алла мұсылмандарға көмектесуерек айтыңыздаршы не үшін не үшін көмектесу керек айтыңыздаршы алла міндетті емес қой бізге сонда алла бізге көмектес не үшін намаз оқығанымыз үшін ба алла бізге көмектесу керек сонда ораза ұстағанымыз үшін ба сен алладан бір көмек дәнім ететіндей сен не істедің сондықтан жаңа ана рабид сөзін көрдім ия алла сен жәннат пен тозақты жаратпасаң да мен саған құлшылық еткен болар дедім да құлшылық еткен болар едім дейді а қазір бізге айтсыңшы оказывается жәннат тозақ жоқ екен деп кім біледі біреуіміз тұрып шығып кетеміз да он не істеп жүрмін мен мына жерде деп жаң ана жақта жәннат болмаса тозақ болмаса не істеп жүрмін е ә, сені жаратқан құдайға шүкір ету мақсатын мақсатың сондықтан ол біз айтамыз о жәннат бар жәннатта бар мақсатымыз төмен біз алланы көру пайғамбарды көру пайғамбарлармен болуды аңсау керек удейді ә, міне әулиелердің ол түпкілікті мақсаты алламен аяқталу дейді құдайды көру бізге ғой ол қызық жәннат оны қор қызды айтса мәз боламыз жаңағы сонда ар жағымызда ойымыз анау да жаңағы ал әулиелер үшін ол қызық емес сондықтан біз өзіміз жаңа алла неге мұсылмандарға көмектеспейді деген сөз ол сен неге шығып тұр ол сөз Ө, амалға сенгендігіңнен шығып тұр яғни мен намаз оқып жатырмын ораза ұстап жатырмын арақ ішіп жатқан жоқпын темекі тартып жатқан енді алла маған көмектесеі сонда сен не істеп жатырсың аллаға намаз оқы ораза ораза ұстасаң өзің үшін намаз үшін өзі үшін айда алла сенің намазың мен оразаңа мұқтаж жоқ мен күнәға барған жоқпын ну что өзің үшін алла сондықтан бізге міндетте келеді ол нәрсені мына жерде айтады дейд ал алла еш нәрсе міндет сен жер бетіне миллиард мешіт сал миллиард ракат намаз оқы миллиард доллар алла жолына сарып қыл аллаға еш нәрсе міндет емес сен ойлақпа мен мен жәннат шығарым деп жоқ сондықтан рамазан бұты берген. амалына сену дейді ол пұтқа бір бірдей деген сен қазір намазға сеніп тұрсың Ә, намаз оқымай жүргендер бар ғой мен хотя оның қасында намаз оқимын ғой иә сен ойлап тұрсың да ана намаз мені алып кіреді деп ал пайғамбарымыз айтқы сендердің ешбіреулерің амалдарыңмен кірмейсіңдер өйткені ештеңе тұрмайды ол ештеңе тұрмайды ақида деген сол сондықтан сен ұмтыла бересің ұмтылабер құдайға қарай ұмтыла бересің ұмтыла бересің ұмтыла бересің өйткені қанша әрекет қылсаң да сен құдайды өзіңе міндеттей алмайсың құдай саған мұқтаж емес сен құдайға мұқтаж екеніңді біле бересің біле бересің біле бересің міне мәселе қайда жатыр ал Қа, біз не жаңа бір он мың теңге болмаса бір мешіттің светін ауыстырып береміз болмаса жаңа бір кілемін ауыстырып береміз болды жаңа. уже әңгіме айта бастаймыз е ә, ана намаз оқымай жүрген адамда қалай болады ананың жағдайы қалай болады дейді да де жаңағыдай а сенің жағдайың қалай болады сенің жағдайың қалай болады айтшы көрдің ба сен анаған сеніп тұрсың да типа мешіттің кілемін ауыстырып бердің ремонтын жасап бердің а вдруг қабыл болмай қалды қалай тапқан табысыңда да харам ниетіңде кеткен шығарсың ә атың шықпаса жер өртеп осы бір мешітті ремонттап берейінші құдай үшін болған жоқ. сондықтан ол құдайдың разылығына жету деген сөз ол оңай бес уақыт намаз емес ол ол отыз күн ораза емес оны құдайды тану керек құдайды тану керек ал ол үшін адам ақиданы білу керек хот не істе сен білесің что құдай ештеңе міндетті емес сен ұмтыла бересің я алла мені кеш е алла мені жарылқаш сен қанша нәрсе істесең де құдай саған міндетті емес сен соны біл а біз ше қазір біз өзіміз кіріп қойғанбыз ал басқа адамдарға үкім беріп жатырмыз да е анау тозақта не болады екен дейді да жаңағы анау кәпірлер дейді тозақта қалай болады ұстаз дейді ал сен ше Сен жағдайың қалай болады әлде сенде гарантия бар ма что кірмейтіндігіңе қайтесің ол кәпір сен өз ғ жағдайыңды ойласайшы өз жағдайыңды міне мәселе қайда ана кісі көтере алмай қалды уже олай емес ол жәннатқа кіру жәннатқа кіру емес мақсат мақсат алланың раб деді ғой алланың рахметімен кіресіңдерд ал алланың рахметіне жету ол оңай емес бес уақыт намаз оқи салдым бітті деген сөз жоқ а бес уақыт намаз оқу үшін не керек ол дәрет керек қой а дәретті сен білу о дәрет деген әжептәуір мәселе ол дәретің дұрыс па мысалы сен? а вдруг ә, жаңағы истибран дұрыс жасамадың оның өзі үлкен мәселе сондықтан алла рахметсе ол дәретің де намазың пайдабол алла рақым етпесе оның ешқайсысы пайда, пайда бермейді ол амал асылында ол ештеңе істей ол мәселе осы сондықтан осыны жаттап біліп алу керек бі. сондықтан айтады әлем екі нәрседен тұрады ағиян уа ағрадуноытан мына мәселелер кішкене ауыр болып кетпесін деп басында әңгіме айтып отырғаным ғой әңгіме болсын деп атқаным ғой енді сол ағиян имма мураккаб имма ғайру мураккаб мураккабы ол жисм ғайру мураккабы ол жауһар мына біз көріп тұрған физика әлем екі нәрседен тұрады ғой физика арат ағия көз көріп тұрған нәрсе көз көрмей тұрған нәрсе яғни өздігінен тұрмайды көз көріп тұрған нәрсе ол өздігінен тұрған нәрсе екі түрлі болады мураккаб біріккен оны жисм дене дейді екінші ғайр мұраққат бірікпеген ол жауһар яғни бөлшектемейстін жаңағы ғана бір частицаны соны жауһар деп көрсеткен ал енді бізде қазір оған жете алмай жатырмыз да бір кезде атом деді атомды екіге бөліп деді, нейтрон протон деді протонды ары бөліп тастады жаңағыдай электроны бар осылай кетіп қалды сол ең соңында мынау бөлшектеніп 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 бар, ең соңында бір частица қалады соны жауһар деп жатыр сол жауһардың жиынтығын жисім дейді екі жауһар біріксе ол жисім болады яғни дене түсінді сондықтан бұл әлем имма ағиянун уа имма ағрадун фал ағияну ляху қиям бизатихи уа хуа имма мураккаб ау ғайру мураккаб ал мураккаб хуа ал Мұраққаб, деп түсінуіміз керек енді бұл біздерге әзірге тансық терминдар да бұл уақыт өтуімен келеді иншалла бұның бәрін біз ғылыми терминге айналдырамыз құдай қаласа сондықтан бұл жауһар болсын ағрат болсын дисн болсын ол жанадай, ақұян болсын жанадай бұл кішкене сіздерге не болуы мүмкін енді біреулер айтқан жисім деген не жисім деп яғни дене физикалық денені айтады оның азы екі жауһар дейді яғни екі жауһардың бірігуі ол денеге айналады ал енді біреулер айтты дейдіяғниту лад л деп келген енді біреулер солай деп топшылайды бірақ бізде науал жамаға не дейді ә, екі жис жауһардың частица дейміз ба мысалы болмаса немесе ә, атым дейтін болсақ соның екі қосылуы ол жисын болып айтылады бірақ енді атомды ары талдап тастады ғой оның ары қарай талдап тастады физика кетті басында одан кейін Ә, метафизика кетті одан кейін физика бар одан кейін қандай бар кім білет? қазір қандай физика болды бірақ ең соңда бір нәрсе болады сол жауқа, жанағы жаңағы бөлшектенбейтін дене енді әр заманда ашылып жатыр ғой бұл нәрселер سبحانك اللهم وبحمدك ونشهد ان لا اله الا ونستغفرك ونتوب اليك اللهم انا نسالك علما نافعا ورزقا واسعا وعملا متقبلا ربنا امنا فاغفر لنا ذنوبنا وكفر عنا سيئاتنا وتوفنا مع الابرار يا عزيز يا غفار ربنا امنا فاغفر لنا ذنوبنا وكفر عنا سيئاتنا وتوفنا مع الابرار ربنا ظلمنا انفسنا وان لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين وصلى الله على سيدنا محمد وعلى اله واصحابه Əmrin bir-rəhmatikə ya arxnu Allahu